Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің мұражайында «Қазақ хандығы» «Ұлы даланың ұлы бейнелер» атты бейнелеу және қолданбалы өнер туындыларының көрмесі өтіп жатыр. Мұнда тұңғыш рет қазақ қоғамының тарихи және мәдени мұраларының бірнеше мұражайлық топтамасы ұсынылып отыр. Танымал қазақстандық суретші, сәулетші, зергерлер мен жәдігерді қайта қалпына келтірушілердің еңбектері қазақ хандығы тарихын жаңғыртқан. Қазақ хандығы мен мұраларын толық зерттеу тек ел тәуелсіздігін алғаннан кейін ғана мүмкін болды. Экспозиция қойылған күмбезді залдың ішіне азаттық демі сіңіп, Қазақстан халқының бірлігі мен ұлы тұлғалардан мирас боп қалған жәдігерлер рухы асқақтап тұрғандай. Көрме 2015 жылдың 28 қыркүйегіне дейін жалғасады. Ықылас атындағы қазақ музыкалық халық аспаптары мұражайы суретші Владимир Репетиевтің «Өмір неткен тамашатты» көрмесіне шақырады. Ол пейзаждық көркем сурет салудың шебері. Оның сүйікті мезгілі күз. Автор өз жұмыстары арқылы көрермендерді қоршаған ортаны аялап, қорғап, әдемілігін сақтап қалуға шақырғандығы аңғарылады. Атырау облыстық бейнелеу және сәнді қолданбалы өнер мұражайы Атырау тұрғындары мен қала меймандарын экскурсияға шақырады. Музейдің 8 залына елімізге танымал қылқалам шеберлерінің туындылары қойылған. Олардың арасында Атырау өңірінде дүниеге келген КСРО суретшілер одағының мүшесі Әбдірашид Сыдыхановтың еңбектері ерекше көз тартады. Сондай-ақ жергілікті жас суретшілердің жұмыстары да көрменің сәнін кіргізіп тұр. Әсіресе халықаралық Шабыт фестивалінің жүлдегерлері Эльмира Жұмабаева мен Рафаэль Слекеновтың туындылары таңдай қақтырады. Мұражайда 2001 жылы ашылған балалар студиясы үздіксіз жұмыс істеп тұр. Таңғажайып Алматы циркіне қош келдіңіздер. Сіздерді Алматы және шетелдің үздік өнерпаздарының қатысуымен өтетін жаңа мерейтойлық бағдарлама күтеді. Ресей, Испания, Куба елдерінің үздік артистері сіздерді таң тамаша қалдыруға дайын. Тек осы жерде ғана қолтырауындар, алабажақ кесірткелер мен жыландар, экзотикалық түйеғұс, тауыс, сүйкімді ешкілер мен маң-маң басқан түйелер. Осымен бәрі біткен жоқ, көрермендерді күтпеген тосын сыйлар күтеді. Әсерлі шоу, керемет өнер тәсілдері көңілді бір сергітіп, ерекше күйге бөлейді. 13 керемет және қызыққұмар жануарлар сіздерді асыға күтеді. Құрметті Алматы тұрғындары мен қонақтары, сіздерді Орталық Азиядағы бірегей музейлердің қатарына жататын Қазақстан Республикасы Орталық мемлекеттік мұражайы шақырады. Келушілер 7 бөлімнен тұратын музейдің құнды экспонаттары мен палеонтология және археология, дәстүрлі қазақ мәдениетінің тұрмысы мен шаруашылығы, Ұлы Отан соғысы жылдарына арналған естелік заттарымен жақынырақ таныса алады. Музейге келіп, рухани байлыққа кенеліңіз. Келем деушілерге есік әрқашан ашық. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейі тек Қазақстандағы ғана емес, Орта Азия аймағындағы ең ірі және көне музейлердің бірі. Қазіргі таңда музейде 7 тұрақты зал жұмыс істейді. Құрметті келушілер, барлықтарыңызды орталық музейге келіп, өз тарихымызбен танысуға шақырамыз. Құрметті қала тұрғындары және меймандары, алтын және бағалы металдар мемлекеттік мұражайы Қазақстанның зергерлік өнер ескерткіштерімен танысуға шақырады. 18-19 ғасырға тиесілі жәдігерлер алтын және күміс залдарына топтастырылған. Алтын залының құнды жәдігері 1969-1970 жылы Алматы маңындағы Есік қорғанынан табылған алтын адам болып табылады. Ол біздің дәуірімізге дейінгі 5-4 ғасырларға жатады. Бұл жерден тағы басқа 4000-ға жуық алтын бұйымдар табылады. Осылайша мұражай қоры 7000 жәдігермен толыққан. Мұражай экспонаттары шет мемлекеттерде өтетін көптеген көрмелерге шығарылып келеді. Қазақстан Республикасы ұлттық мұражайында «Пост-тотал» көрмесі жалғасуда. Бұл тәуелсіз Қырғыз Республикасының ауқымды жобаларының бірі. Мұнда 42 суретшінің 100-ге жақын туындыларын тамашалауға болады. Соңғы 15 жыл ішінде жарық көрген шығармалар – көркем сурет, графика, инсталляция және фотография жанрларында орындалған. Көрме 2015 жылдың 25 тамызына дейін жалғасады.